Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай, каналыма қош келдіңіздер. Жаңа жылда дастарханыңызға қандай салат дайындаймын деп ойлап жүрсеңіз, дәл осы мандарин салатын дайындап көріңіздер. Өте тойымды, әдемі әрі дастарханыңыздың сәнін келтіріп ерекше болып тұрады. Ол үшін піскен тауық етін майдалап турап аламыз. Одан соң піскен сәбізді де тазалап, үкіштің көзінен өткізіп аламыз. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып, менің салған видео рецептеріме лайк басып, пікір жаза отырыңыздар. Одан кейін 2 тіше сарымсақты да үкіштен өткізіп аламыз. Содан соң 100 грамм ірімшікті және жұмыртқаны да үкіштің майда көзінен өткізіп аламыз. Ыдысымызға барлығын салып, дәміне қарай тұз қосып, майонез қосып араластырамыз. Әбден араластырып болған соң, осылай қолымызбен домалатып, кішкентай дөңгелектер жасап аламыз. Одан кейін осындай целлофанға немесе пищевой пленкаға жаңағы теркадан өткен сәбізді жұқалап жаямыз. Оның үстіне жаңағы дөңгелекті ортасына қойып, осылай дәл видеодағыдай жан-жағын орап бекітеміз. Ораған кезде ішіндегі салатымыз көрінбеу керек. Әдемілеп барлық жағын жауып тұратындай етіп жасайтын боламыз. Жан-жағын әдемілеп домалатамыз. Міне дәл мандариннің өзі болды. Барлығын осы ретпен жасап шығамыз. Міне түсі де әдемі, дәл мандарин секілді. Менің каналымның дамуына үлес қосып, подписаться батырмасын басып, каналға тіркеле отырыңыздар. Және видео ұнаса, поделиться батырмасын басып, осы видеоны достарыңызға, әпке, сіңілілеріңізге жіберіп қойыңыздар. Және де жасап көріп, маған кері байланыс білдіріп, комментарий бөлімінде пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Енді мандаринге ұқсатып, ортасына қалампырды салып қоямыз. Міне жаңа жылдық мандарин салатымыз дайын болды. Өте тойымды және әдемі салат болып шықты. Видео ұнаса лайк басып, маған кері байланыс білдіріп, пікір қалдыра отырыңыздар және каналға да тіркелуді ұмытпаңыздар.